Бетін тілсең, қан шықпайтын парақор бастық. Иә, бекер жұмыстан шығып кеттім ғой. Иә, подстава болды ғой, парамен ұсталдым ғой. Иә, жоқ, сотталмадым, сәкеңдер ақ қалды. Ойбай, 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 ойбай. Жақсы, жігіттер, давайте. Жақсы, жақсы, давайте. Бая бас кезінде көтіме кіріп кеткен балалар ғой, давай деп неғып жатыр. Қайта босап, дұрыс болып қалды. Жұмыстан шыққалы әлі мазам жоқ бар ғой. Мына жеріне су болып жатыр. Осы жердің ақшасын өзің жеп қойған жоқсың ба? Ә, ол кезде қызымды ұзатқанмын ғой. Бері жүре бер, інім, бұл жаман су емес, ешнәрсе қылмайды. Мына Қазақстанда жемқорлық деген болмаса бар ғой, баяғыда дамып кетеді екенбіз ғой, ә. Сен өзің сол жемқорлықпен ұсталып жатқан жоқсың ба? Бля, мен көп жеген жоқпын, бір-ақ миллиард жедім, е. Я, какая разница? Рахмет, Сәке, Алла разы болсын. Сіздің арқаңызда қайтадан жұмыстамын. Иә, Сәке, рахмет. Құдай қаласа, кешке өз қолыммен кальян дайындап беремін. Адалия, Алла қаласа, Сәке, өз қолыммен жай кір. Ай, жай кіріңдер, ай. Ой. Сіз парақорлықпен ұстала тұра қалайша өз орныңызға жайғастыңыз? Жауап беріңізші. Это Казахстан, детка. Peace up, A-Town.